Қайырлы күн баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен өте дәмді печеньенің рецептісімен мен бөліспекшімін. Үй жағдайында жылдам және де оңай дайындалатын рецепт. Сүзбелі печенье жасайтын боламыз. Қамыры май және қаймақтан жасалынады. Менде бұл жерде бөлме температурасындағы еріп тұрған 60%-ық май және де ұн және де ұн қопсытқыш, тұз үшеуін араластырып, жақсылап қолыммен араластыратын боламын. Ингредиенттерім барлығын міндетті түрде описанияға қалдырамын. Егер де менің каналыма әлі де тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде подписаться батырмасын басып, және де жанындағы қоңырау шанды басып қойыңыз. Менің бірде-бір рецептімді жіберіп алмайсыз. Менде рецепттер жиі шығады. Каналымда үй жағдайында қолжетімді рецепттер өте көп, сондықтан да тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Ұн мен май дәл осылай араласуы керек. Бір-біріне бірікпейді. Енді қамырды илеу үшін бетіне 20%-ық дүкеннен алынған қаймақты саламыз барлығын. Осылай салып, жақсылап араластырып, қамыр илейміз. Өте жұмсақ, нәзік қамыр болуы керек. Міне жұмсақ қамыр дайын, начинкасы салмасы дайын болғанша тоңазытқышқа бетін жауып қойып қоямыз. Начинкасы менде үй сүзбесі және де жүгері крахмалы. Жұмыртқаның тек сары уызын ғана қосамыз. Ең соңында барып қантымызды саламыз. Окружной блендердің көмегімен жақсылап езіп аламыз. Өздеріңіздің қалауларыңызша әйтеуір езсеңіздер болды. Немен болса да, шанышқының көмегімен болса да. Осылай жақсылап езіп алуымыз қажет. Сүзбелі салмасы дайын болды. Жақсылап араластырып, бір шетке қойып қоямын. Тоңазытқыштан қамырды алып, жақсылап жұқалап жайып шығамыз. Қалыңдығы 4-5 мм болса жеткілікті. Байқағандарыңыздай, май, ұн ештеңе қолданған жоқпын, себебі бұл майлы тесто болғандықтан және де өте жылдам жайылады. Осы кезде пештеріңізді 180 градуста қыздырып қоя берсеңіздер болады. Міне қалыңдығын дәл осылай жайыңыздар, қатты жұқа немесе қалың болып кетпесін. Енді домалақ етіп кесетін боламыз. Менде бұл жерде ұн елегімді пайдаландым, себебі бұндай кішкене үлкенде домалақ кесетін болмады, сондықтан да ұн електі пайдаланып жатырмын. Сіздер кез келген формада кесе берсеңіздер болады өздеріңіздің қалауларыңызша. Менде 11-12 дана печенье шықты. Осылай жақсылап барлығын кесіп алғаннан кейін ортасында қалған артықтарын тағы да жинап алып, біріктіріп бір жерге қойып қойыңыздар, бетін жауып. Енді сүзбелі салмасын саламын. Мен бір рет қолданатын қапшыққа салдым. Егер де бұл жоқ болса, міндетті емес, қасықтың көмегімен сала беруге де болады. Мен өзімнің ыңғайыма қарай осы қапшыққа салып, осылай жасап жатырмын. Және де өте ыңғайлы, еш жері былғанбайды. Осылай жақсылап ұзыннан саламыз. Өзімізге түйуге ыңғайлы болу үшін. Енді осылай бір шетіне қарай жабамыз. Шетін барлығын жақсылап қыстыру қажет. Ішіндегі салмасы сыртына шықпауы да керек. Енді осылай астына қарай жақсылап тығыздаймыз, себебі начинка сыртына шықпауы керек. Байқағандарыңыздай сүзбелі салмамыз кішкене сұйықтау. Сол себептен де осылай жақсылап бекітеміз. Ыстық пеште сүзбеу тез күйеді, қап-қара болып, сондықтан да шықпағаны дұрыс, печеньелеріңіз әдемі көрінсін десеңіздер. Міне дәл осылай барлығын осылай жасап шығамыз. Міне түйіп дайындап қойдым. 180 градуста 20-25 минутта пісіріп алатын боламыз қызып тұрған пеште. Міне менде 25 минуттың ішінде дәл осылай қатты қызармай және де қатты ағарып қалмай өте әдемі болып пісіп шықты. Енді тек суыту ғана қалды. Дастарханға бірденен ұсына беруге болады, немесе бетіне қант ұнтағын сеуіп әсемдеп берсеңіздер де болады. Өте дәмді болып шығады.
Егер менің видео рецептім ұнаса, міндетті түрде өзіңіздің пікіріңізді қалдыра кетіңіз, және де лайк басып, қазақша каналды, қазақша контенттің жоғарылауына үлесіңізді қоса отырыңыз. Де астында поделицаны басып, басқа да өзіңіздің құрбыларыңызға және отбасыларыңызға осы рецепті бөлісуді ұмытпаңыз. Міне мен сіздерге ішін бөліп көрсетіп жатырмын. Қамыры өте жұмсақ, және де міне дәмі де тіл үйретіндей болып тұр. Егер де сіз тәттіні қатты қаламасаңыз, қант ұнтағын сеппей жей берсеңіз де болады. Өте керемет болған. Шайға міндетті түрде дайындауды ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыздар.